Маржан ханым деген енді ол қыз бұндай бағдарламаларға шықпаған қыз емес, тікелей эфирге шыққан қыз, және де бір ата-анасы тоқтау қоя алады дегенге мен сенбеймін, шынайы ниетіңіз болса, расымен де мен осы жағдайды шешкім келеді десеңіз, мен сіздің жолақыңызды төліп беруге дайынмын. Студияға келем десеңіз мархабат, мен өзім төліп берем, келіңіз және Алматыға келгеннен кейін ДНК мәселесте шешіледі меніңше. Оған біздің де септігіміз ықпалымыз тиеді, сондықтан келіңіз, келіңіз деп тағы да айтам. Мен шешіп берем оны. Міне билет, міне ДНК. Тек қана сіздің келуіңіз ғана қалды, Маржан ханым, егер шынайы оны қаласаңыз. Ринат аман болсын. Шын айтам, шын кепілдік. Мен жаңағы қаңтардың ортасы деп созып жүрмеймін. Келдіңіз бе, күн ертеңіне клиникаға барып ДНК тест жасаймыз. Дәулет қаш кетпесе. Бәрі мүмкін. Бірақ менің ниетім түзі бар. Жарайды, Құндыз мәселесі орындық әлі бос тұр. Кеше Құндыз студиядан шығып кеткен еді. Осы кеткенім, мол кеткенім деп, бірақ дегенменен келіп қоштасып кеткенін жөн деп айтқан едім. Кеше хабарласқандарың болды ма? Я біз сөйлескен болатынбыз Шақ мырза, бірақ келмеймін енді барлықтарына рахмет деп бізге солай бір ауыз сөзін жазып жерген болатын. Бірақ та мен сіз өзіңіз айтатын едіңіз ғой, басталғаны және де аяғы деп ең бастысы. Осы жаққа қоштасып кетсе жақсы болатын еді. Группаға не дедіңіз? Я группаға қоштасып жазды. Сау болыңыздар, барлықтарыңызды біз жақсы көреміз деп. Біз айттық, бірақ келіп адам құсап кеткенің дұрыс деп. Қоштасқаның дұрыс деп. Жарайды. Құндыз келді ме, жоқ па? Шақырып көреміз ба? Құндыз келсе кірсін. Келіңіз. Құндыз, рахмет тілімді алғаныңа. Кел отыр жайғас. Соңғы сәтке дейін кәдімгі келу ниетің болмағаны мен білем. Редакторлық арқа кәдімгі бірнеше мәрте түсіндірген еді, осылай келіп қоштасқанын жөндеп. Келіп қайтадан қатысушы орындығына жайғасу үшін келген жоқсың? Жоқ. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Жоқ, қатысушы орындығына отыру үшін емес, жалпы қоштасып кету үшін келдім. Өйткені мен кеше айтқандай, бұл орындыққа мен өзімді лайықты деп санамаймын. Қатысушылардың сөзі бар, халықтың сөзі бар. Өте қатты ауыр тиді маған кеше. Негізінде өзіңе айтқан оңай екенші. Біреудің шындығын бетіне айтқан оңай да, әрқашанда. Талап жеу де оңай, бірақ өзіңе келген кезде мен көтер алмай қалдым, шынды айтсам. Сол себепте кеше өте қатты қысым болды. Құндыз қоштасуға келді, қоштасу сөздерін жазып қалуға соңғы мүмкіндік, және қоштасу рәсімі шағын жарнамадан кейін алыстамаңыз. Азыр, если мен азыр Қырғызстанға кетсем, жай бір айда, жай екі айда келем. Ошо күтуге дайынсың ба? Екі ай қалайша шыдап отырасың? Қарген толықтай дайын емес үйленуге. Саған арумен керек пе, жоқ па? Жазда тойменен алып кетемін деген ниет бар болды. Мен үшін жұмысыңды қиғаныңды мен қаламаймын. Гүлді қабылдаймын, конкуренция болсын деп ойлаймын. Мүмкін ояна шығар деп. Сәлден кейін бір болайық.
Шуға мен лайық емеспін деп Құндыз кеше студиядан шығып кеткен еді. Келмеймін деп шешкен расы менде, бірақ кеше кешкісін редакция тарапынан біраз хабарласулар болды Құндызға. Сен бізге бөтен адам емессің. Не болса да бізбен қоштасып кет. Өйткені Шахмырз айтпақшы енді келгеніңнен көрі қалай кеткенің артықтау деді. Және бізге деген танытқан сыйластығыңа рахмет дегенмен. Енді... Келіп қоштасып кету... Парыз... Шешімі дұрыс болды, е? Парыз ғой негізі. Көптен қатысушылар қуанып отқан шығар, е, бұл шешімге. Жоқ, кеткен не? Әдетте өзің байқайсың ғой, өткен жолы Айгерімде де дәл осылай шығарып салдық қой біз студиядан. Сол кезде кетсін кетсін деп отырған қатысушылардың бәрі бір сәтте ойбай, енді жанымыз ашып отыр, қалсын деп Мейірбекімнің есіне алып отыр. Сондай қазір ниетте басқа пікірлер айтуы мүмкін, бірақ сен неге кетуің керексің деп шештің? Неге сен кетуің керексің? Соны толығымен түсіндірші. Түсіндің бе, жоқ па? Сол қызық маған. Негізінде енді халықтың алдында отырғаннан кейін бізді қаншама жасөспірім көреді, өзім секілді қыз балалары көреді. Және де біз оларға үлгі болуымыз керек біз деп есептеймін өз басым. Және де дәл сол үлгіні көрсетіп, белгілі бір уақыт көрсетіп жүрген Құндыз бірге шалыс бастады. Және де бұндай шалыс басу оңайшылықпен кешірілуі дұрыс емес деп есептеймін өз басым. Әрине барлығы қателеседі ғой, бұл жерде бірнеше, мен емес бірнеше қатысушы мүмкін бір-бірін атып жүрген шығар, тағысын тағы бар шығар, бірақ та менікі енді шеттен тыс бір қателік болды деп есептеймін өз басым. Және де бұл дүние қайталанбас үшін осындай бір өз өзіме деген жаза ғой бұл, былайша айтқанда. Өзім үшін болашақта бұндай қателікті істемеу үшін осындай жаза қолдануды шештім негізінде. Шаршап кеттің сөздерден, не? Өте қатты қарғыстар, әрине өзім кінәлімін ғой, бірақ өте қатты қарғыстар болып жатыр. Қатысушылар тараптан кішкене қолдау күткенмін, мойындаймын. Халық, енді біз білмейміз ғой, мұнда отырған кезде халық не деп жатқанын пікірледі, оқымауыма да болады ғой, бірақ осы жерде отырғаннан кейін кеше өте қатты қысым болды, мен шыдамай кеттім, шынымды айтсам, Шахмырза. Сен мысалы бір айтқан едің, Балназым айтса түсінемін, бірақ қалғандарың да тура сондайсыңдар ғой деп пікірін көтере алмай жатыр едің. Дәл сен сияқты шешім қабылдап оларды кету керек деген біреу бар ма? Білмеймін, мен ешкімге сен кету керексің деп айта алмаймын, бірақ енді жанр шар. Мен ойымша жанрды білмеймін, енді өзінің шешімі қалай болады екен. Өйткені менікі бір күннен кейін әшкереленсе, бұл кісінікі енді екі ай, үш ай болды ғой. Бір жігіттің атқанына, бірақ та енді былайша айтқан кезде Шахмырза халықты айтып жатыр ғой, сырттан тауып алатындарың бар екен, не үшін бір ояқта отырсыңдар деп. Енді біз көзге жазық жоқ қой, сыртта жүрген кезде көріп қаласың, сыртта жүрмейміз емес, жүреміз. Сол себепте ұнатып қалғанда да жазығы жоқ шығар, бірақ егер де әлі де жүрегі бос емес болатын болса, онда отыруға тоже лайықты емес шығар. Ал сенің жүрегің бос емес қой? Иә. Мойындай аласың ба? Мойындаймын, иә. Енді өзім істедім, өзім мойнымен көтеремін Шахмырза. Мен негізі кету керек деген шешімге қашан келдім, сен үміткер қабылдайын ба жоқ па деген сұраққа білмеймін деп жауап бергенде. Бұл жерде отырып, ырбиып, жылап отырғым келмейді, мен не болмаса үміткерлерді алдап. Бір рет алдадым, шынымен де үміткерді, мергекешіш. Бір рет үміткерді алдадым ғой, өте ұятты не. Ең сорақысы мен үшін сол болды да біреуді алдау. Демек кезекті үміткер келсе, ол да алданады 100%. Ол да алданып, алданады, иә. Өйткені әділет па? Енді оны бәрі білетін шығар. Білсе де айтқаның абзал ғой. Шындықты ашық қабылдап үйренші, сен қазір кетесің. Бірақ бұл ең үлкен сабақ сол, факт пен шындықты ашық айтып мойындай алу. Өйткені әділетті жақсы көресің. Жоқ, жақсы көру емес енді. Ұнату шар. Ғашық болып қалдың. Иә. Және ғашық бола тұра басқа біреуді алдағың келмейді. Иә. Өйткені мен де өзімді үйтіп алдағанды қаламаймын, ол өте ауыр. Сол. Мен келісем. Мен 100% Құндызбен келісем.
Мен негізі Қындызбен келіспейтінен, өйткені шынымен де әйгерімнің кеткені, оның бір таңдаған адамы эфирге шығуға қатысы болды, оның себебі болды. Ал сен мысалыға шығып, чего ты добиваешься, мысалы, кеше кетіп қалдың. Кетіп қалса, мысалы, саған әділет қарайды деп ойлайсың ба? Қарамайды. Сондықтан отырып өз бақытыңды ізде, мысалы, Жаңылханды жүрегі бос емес, бірақ та ол адамның оның адам басады деп отыр ғой. Сен де білмеймін, кетіп чего ты добиваешься, мен білмеймін, мысалы. Бір апта өтеді, бір ай өтеді, сен ұмытып қаламыз болды. Сен бір нәрсені түсінбедің. Егер де мен осы жерде қалатын болсам, уақыт емші ғой, қойшы деп, мен әділетті күнде көріп отыра алмаймын. Мәселе сода болып тұр. Енді өзің айтып отырсың, ғашық емеспін, сезімді. Соған орай әділеттің де жұмыстан кеткенін қаламаймын. Ол осы жерде жұмыс жасап отыр. Ал мен өзім жарымды күтіп отқандықтан маған ол өте үлкен кедергі. Сонда барлығына өзің жауап бересің, неге? Өйткені мен Қындыз болдым. Өйткені ол Қындыз ғой. Қындыз сондайға үйренген, барлығын өз мойнына алып, өзі көтеріп. Мен сені мүлде түсініп отқан жоқпын. Қызығы сол ғой, Мейірбек. Қындыз әлі өзінің қызы екенін сезінбей жүрген сияқты ғой. Соны сездіре алмай жүрген жігіттер де бар шығар бәлкім, ә? Мен Қындыздың кеткенін қаламас едім. Өйткені өткенде айтқаны бір қатты жүрегіме батты да, мен жалпы сүю үшін жаралған қыз емеспін деген бір нүктеде кетіп бара жатқаны өте менің жүрегімді ауыртып тұр шынымды. Бірақ бұл да бір сабақ болатын шығар. Енді өздері айтып отыр ғой, сыртта жүреміз, көзіміз шалып қалар. Бәрі де болар. Осы жобасыз-ақ ел үйленіп, ел малды баранды болды ғой. Бәлкім сол жол Қындызға да жазылған шығар. Сондықтан Қындыз қоштасу рәсімін бастайық. Ортаға шақырайық. Келе ғой. Талай жол жүріп өттік. Осы жобада сенімен бірге. Кел, ортаға тұр. Өкінішті осылай аяқталып бара жатқаны, арманымыз сенімен кәдімгі ұзатуда қоштасу еді, бірақ жазмыштан озмыш жоқ. Ешқашан ешкім озалмаған. Қайырлысы, әр істің бір қайыры болады. Түбінде бұлай кетіп бара жатқаныңда бір қайыры бар шығар. Ең кем дегенде адал болып кеттің. Қандай мағынада? Қателікті жасадың және оны ашық мойындап, ашық айтып, неге кетіп бара жатқандығының тізбектеп бергенінің ішінде менің де ойымнан шыққан сөздер өте көп. Сондықтан түсіндің деп ойлаймын. Және өзімді өзім жазалау дедің ғой. Кейде өзімізді өзіміз қателіктеріміз үшін жазаласақ, бәлкім қателіктер болмайтын да шығар. Қындызбен өткен 6-шы маусымдағы жолымыз жайлы видео дайындадық, соны көрейік, қоштасайық. Қазір еске түсіп кетеді, я осылай жылатады. Жек көрімесіндей сәттерді. Қазір қатысушылар ортаға келіп қоштасуға болады, бірақ әуелі маған қызық, әділет. Сен қоштасы бірінші. Не дер екен? Енді бүгін мен әшін-әшін келген жоқпын. Бүгін айтар сөзімде бар. Біріншіден, сонда сен кешірімді сұрағым келеді. Енді бос 3-4 күн ішінде кәдімгі болып кетті. Шыны керек, біз даже сөйлескен жоқпыз. Мен жаңа жазған жоқпын, құды жазған жоқ. Айтарым, мен көп нәрседен қорықтым, Қындыз. Мысалы, эфирдің сыртында да айтқам, мен бұяқта әшін жұмыс істеу үшін келдім, бұяқта участник болғым келмейді. Мен бұяқта сындардан қорқам, елдердің айтқан сөздерінен қорқам. Потому что сондай жағдай болып қалады деп ойладым мен. Содан қорққаннан өте көп өтірік алдап қойдым. Я всячески пытался избежать вот этого всего. Қашып жүрдім. Но бір нәрсені сен точно білесің. Мен оны даже қайталап айтайын. Құнды, сен маған өте қатты тажырдайсың. Немесе мен танысып көргім келеді. Танысып көргім келеді. И сұранатынын өтініш кетпей қойшы. Осы танысымды қабыл аласың екен. Жұмыс істесем де, но ради себя можно рискнуть. Қысым болсын, кім қанша не айтады сөздер, не болсын. Я просто решил то, что, ну, все равно.
Но главное, чтобы с тобой поговорить. Семен Танс скоро будет. Болт, айтар сюда. Құндыз я деп жауап бермейтін сияқты болып көрініп тұр, бірақ нақты жауабы жарнамадан кейін. Бірақ менің бір талабым болады, егер Құндыз я десе. Жарнамадан кейін. Қоштасуға Дәулет қарсы, Дәулет деп қой, Әділет қарсы екен. Дәулетте қарсы шығар, е? Қарсы шығар, е. Бірақ Әділет әуелгі қарсылық танытқан адам болды студиядағы. Түсінбедім, сонда сен, мен қорқып едім, өтініш кетпеш, мен сенімен танысқым келеді дейсің бе? Иә. Yeah. Сен мен... қызың бар еді ғой. Мен бағана айтып отырмын ғой, өте көп отырғалап қойдың деп. Өте көп отырғалап. Мен всячески пытался эфирде, чтобы не знакомиться. Хотел өмірде, но өтірім көп шығып кетіп атты да, барған сайын, барған сайын. И я просто понимал, что я сам себя закапывал. Цель только одна была. Познакомиться с Құндыз ближе. Қазақша сөйлеші, Әділет, құдай үшін. Құндызбен танысып көрейін деп, эфирдің сыртында. Но не в эфире. Потому что я боялся... Қазақша. Қызыңды алдағаның жөн емес қой. Кімді? Қызыңды, қызың бар еді ғой үшін. Менде қызы жоқ, мен айтып тұрмын ғой. Мен көп өтірік алдап қойдым дедім. Қыз жоқ? Қызы жоқ менде. Просто мен оны редакцияларға айттым, потому что сол видео шығатын біліп тұрдым, в принципе. Шықпай қойсыншы деп өтіндім, бірақ редакция маған айтты, ондай нәрсе болмайды деді. Сондықтан мен сияқты тұрдым да, өтірік алып салдым. Мен қызым бар, ол қалай ойлап қалады деп. Деп өтірік алып салдым. Қызың болса да, қызыңның ата-анасы болса да, ол шығатын еді ғой бәрі. Қызым жоқ мен. Эфирге сол видео шықпау үшін сол редакцияларға айттым, редакция айтты. А сен ойладың, редакция Әділеттің ара қатынасына зияны тиіп кетпесін, онда осы дүниені көрсетпей ақ қояйық деп шешім шығарады деп ойладың. Ойладым. Бірақ бұл сен қатысушы болдың ғой, Әділет. Сен бұл жобаның шарттарын білесің ғой. Шынайы бағдарлама болғаннан кейін не болса да ол ортаға шығу керек. Біз Әділет енді қатысушы емес, ол біздің әріптесіміз екен деп бұндай ақпараттарды жасырып қала алмаймыз. Қалмадық та. Қалмадық та. Құндыз, не дейсің? Жоқ, просто сонда осының барлығын, осындай драма жасап, мен төрт күн бойы халықтың қарғысына қалып, бүкіл қатысушылар мені жер қылып, осыны күттің ба сонда сен? Неге мен қалай ұспаймын, Мейірбек? Жоқ, сонда сырттағы жоқ қызы, жоқ қызын ойлайды, ал мен мындағы бар қыз, мен бұтта өзім барлығын істегендей қылып, барлығын мойыным алдым. Неге білесіздер ме? Өйткені қызым бар деген мен естіп қалдым сыртта. Мен сол момент естігеннен кейін мен өзім мойныма алдым, себебі мен бұның қызын ойладым. Мен өзімді ойлаған жоқпын. Мен ойладым, қазір Әділет қызымен ұрысып қалса, мен екі жастың ортасында түсіп тұрмын. Құндыз, сенікі дұрыс емес деп ойладым. Сол себепті бүкіл жүкті өзім мойныма алып, қазір төрт күн бойы халықтың қарғысына қалып, қатысушылардың қарғысына қалып, өтірікші болып эфирден кетіп бара жатқанымды білесің бе сен? Иә. Оның бәрін біліп тұрмын, Құндыз. Әлі бұны талқылайтын да нелер де бар. Бұл айтып тұрмын, просто білмеймін, мен өз өзім қазір дәл момент қазір өз өзім жек көріп тұрмын. Өйткені слишком көп отырғалдық қойдым. Осының бәрі мен айта алмаймын, для тебя это все сделано деп. Мен ол кезде скорее всего даже өз басымды ойлаған шығармын ол кезде даже. Өйткені мен просто тупо эфирге шыққым келмеді, вот и все. Бірақ қазір сен кетіп бара жатқаннан кейін амал болған жоқ. Лучше сенімен осы жерде танысам, бірақ желательно сен кетпей қойған дұрыс. Болды. Кетпесе онда эфирге шығуыңа тура келеді. Эфирдің сыртында ол қыз таныспайды уже менімен. Потому что, ну, ренжіп кетіп бара жатыр. Ренжіп кетіп бара жатыр ғой саған. Мен үшін шығып бара жатыр ғой. Ертең айтады маған, Әділет, мен сен үшін шығып кеттім дейді. Егер сен сол кезде мен тоқтатпағанда, сен маған қазір зачем ты мне сейчас? Дұрыс негізі айтып отырған. Енді эфирге шығамын дейсің. Енді шығамын. Ортаға шығамын дейсің. Шығамын. Талқылай берсін дейсің. А? Талқылаймыз. Халық талқылай берсін мені дейсің. Талқылай берсін, бәрін айтсын. Сен, жалпы сенің ниетің толықтай түзу ме? Жоқ әлде тек қана Құндыз
эфирде айтыр Құндызды қазірше сақтап қалайын, одан кейін не болса болсын деп тұрсың ба? Жоқ, әлде біздің қызға кәдімгідей расыменде ниетің бар, ұнатасың ба толықтай? Шын мен ұнатам. Шын жүректі мен ұнатам. Мен оны эфирдің сыртында сол видеода отқанын көзінде де эфирдің сыртында мен уговорить еткем негізі Құндыз давай деп. Құндыз айтқан жоқ, кешірші, ондай болмайды деп. Соның көзінде де енді ну, я приставал к ней. Получается, ладно, ой, Джаман Оля Хамансдар, имеется. Я хотел, чтобы в жизни это все происходило. Но она была против. Демек, саған Құндызбен танысудың қажеті жоқ, сен танысың онымен. Сен қазір жұп боласың, демек. Жоқ, енді олай. Толықтайын танысын емеспіз ғой. Жоқ, былай әділетсен. Біз бұндай айырмашылық тек қана біздің жобада бар, Камила. Өмірде мен мысалы бір қызбен танысып, көп уақыт бірге өткізіп, кәдімгі екеуміз етене жақындасып кеттік пе, демек ол менің жұбым. Бірақ енді бұл кісілер бір көп уақыт бірге жүрді дегенге мен ондай болған жоқ қой? Біздің сөйлесіп жүргенімізге Нұрсұлтан өтірік айтпайтын шығар, максимум бір апта ғана болды. Максимум бір апта ғана болды. И төрт күннен кейін уже сол видео шығып кетті уже. Бізде тіпті мына жерде 3 жыл бір-бірін танитын Балназ мен Дәулеттің өзі әлі танысып жүр, жұп болған жоқ, иә? Олар жақсы көреді ғой. Енді бұл екеуін қинамай ақ қояйықшы. Танысып көрсін. Қалдыру үшін жұп болуға ғой. Жоқ, жұп болуға ерте. Жұп болды, бол. Ну, это серьёзный шаг. Әділет, сен жалпы не үшін сөз салайын деп отқан, білесің бе? Не үшін танысайын деп отқан, біліп тұрсың ба сен? Біліп тұрмын. Бағана эфирдің басында тұрды да, сыртта танысайық деді. Уақыт өткенде іште дейді, сен апрельдесің бірінші. Іште или сыртта? Жоқ, ол айтып отыр ғой, сыртта ол менімен таныспайды, өйткені мен ішке кетіп бара жатырмын. Сонда эфирде отырып, осы жерде Құндыз эфирде танысу үшін эфир керек та сендерге просто, иә? Құндыз қалу үшін жалпы эфир ғана керек болды, басқа ештеңе керек жоқ. Жоқ, түсінбедің, Нұрлан, сен түсінбедің. Мен айтып тұрмын, отырсың қазір. Ол бастан бастап өтірік айтып тұрса, енді өтірік айтасың. Бұл қыз қазір шығып кетсе эфирден. Ол менімен сөйлеспейді өмірде. Өйткені болмаған қыз маған бетіме айта алады. Әділет, сен мен кетіп бара жатқан кезде сен даже тоқтата алмадың ғой, сен даже. Логиканы қалай түсіндің? Эфир сыртта сөйлеспейді, бірақ эфирде сөйлеседі. Құндыз ондай қыз емес. Ол бір қарсы болды ма? Болды ол. Такаса солай қарсы болады. Талай мысалдарды көрдік қой осы жерде. Шонтай, Верлан бар, Жанғали бар. Сен сияқты сол не апрельдес етіп осы жерде кетіп қалған жігіттер бар. Оған қарамайды ол. Қарамай ма? Бірақ қана сұрақ қорып тұр. Құндыз, менімен танысасың ба? Басқа ештеңе, осындай сындардан қорқамын. Шынымды айтамын, осындай сындардан, осындай әңгімелер көп болады, осындай әңгімелер. Бірақ главный, бір ғана сұрақ маңызды, менімен танысасың ба? Караокеде отырыңдар, енді таныссаңдар. Бір-бірін білсеңдер. Жоқ, әділеттің шынайылығына кім сеніп отыр мына жерде? Құндыз, сен шынайы жақсы көрсең, мен ойлаймын да, Құндыз, сен шынайы жақсы көрсең танысасың негізі. Ештеңеге қарамайсың. Жаңағы намысыңды, нең бәрін ысырып қоясың, танысу керек болсаң. Әділеттің кесірінен әділет жақсы көретін болса, сол кезде мойындай салатын едің ғой, мынандай барлық циркті қоймайтын едің ғой. Қазір сен эфир үшін Құндызды тек қана алып қалу үшін жасап отырған дүниең сияқты менің ойымша. Мен бұрында айтайын, басында редакцияларда білетін, көбісі білетін. Мен бұл жақта редакциялардың бәріне айтқам, саған үміткер болып шақырамыз адамдарды, қабылдайсың ба деген кезде, мен қабылдамаймын деп айтқан едім. Басында айтқан, мен бұл жақта жұмыс істеу үшін ғана келдім, болды, все. И сол принцип ұстап тұрған осы күнге дейін. Бірақ қазір просто выбор жоқ просто, вот и все. Демек, Жаңылхан, егер Нұрлан, мен саған ғашықпын, махаббат оқуын оқи берсін, екеуміз қосылайық десе, сен қосылатын едің? Мені жақсы көрсем, шынайы жақсы көрсем, ештеңесіне қарамаймын. Қазір сөйтіп айтса? Сәл айтса да танысам. Потому что мен жақсы көргенсің, өзіңе адал боласың да? Біреудің сөздерін емес, өзіңе адал боласың. Жаңылхан, мен қабылдайтын едім дейді. Негізі мен әділеттің позициясын кішкене түсініп тұрмын да, осы жерде отырғандар сөйлейді, біздің мәселеміз талқылайды деп айтты ғой бағана рекламаға дейін. Рекламадан кейін неге сөзің өзгергенін түсінбей тұрмын. Негізі сыртта танысып көрсе де екеуінен бірдеңе шығады деген ойдамын. Бір-бірін ұнатып отыр. Ақыры Құндыз кетемін деді. Мына жаққа отырса, по-любому біз айтамыз ол нәрселерді. Мен ол дұрыс, сыртта шығып танысқан дұрыс. Құндызға бір зат айтқым келіп тұр. Біз мына жерде күнделікті бірге отырамыз ғой. Өзара кейде әңгімелесіп отырамыз, қарап отырамыз. Құндыз осы жобаға келгеннен бастап, біздің негізі үшін мен әділеттің көзіне түскен болатын. Мен сондай бір сыр айтатын досымын деп айта алмаймын, бірақ айтып отыратын осы қыз керемет жақсы,
тіке, бәрін жақсы айтады. Мен де сырттай саралап отырып айтатын. Осы Құндызға қосылса, осыған керемет әйел болады деп күлетінмін. Бірақ ол кішкене арамызда әзіл сияқты болатын. Шынына келгенде Құндыз қатысушыларға да айтайын, жаңа кішкене күмәндері бар ғой бәрінің. Мысалға эфир үшін істеп жатқан шығар анау-мынау деген. Негізі әділеттің бұрыннан көзіне Құндыз келгеннен көзіне түскен болатын. Құндыз сол үшін айтайым, ол кісінің ниеті түзеу. Алдында да менің қызым бар деп жатқан кезде мен артына келіп ұрғылап тұрғанмын. Оның қызы жоқ екенін мен сол кезде білетінмін. Мен айтып тұрдым, сенің қызың жоқ қой, неге үйтіп айтып жатсың, неге үйтіп жатсың деп. Бірақ ол шешім ер адамдікі, өзі біледі деп мен ортаға кірмей үндемедім. Мүмкін араларында шынымен сезім жоқ шығар, мүмкін ол шынымен де мойнына алғысы келмей тұрған шығар деп жауапкершілікті. Бірақ ол кісі бұрыннан Құндызды ұнатады, әділет. Жарайды, бота сені тыңдайық, содан кейін тоқетеріне келейік, яғни ортада тұра беріп шашып кетпейік. Мен Құндызды әділетсіз де, әділетпен де қандай жағдай болмасын проекте қалғанын қалар едім. Себебі өзім жаза беріп жатсын, есіне өмірде қаншалықты қателіктер болады. Қазір әділетпен таныссаң да таныспасаң да осы орынға отыруға Құндыз лайықты. Өйткені барлық адам шалыспасады, ол қылмыс жасаған жоқ, ол Құндыздың өзінің сезімі. Бұл жер сезім алаңы, махаббат алаңы болғанымен осы жерде қалу керек. Бірақ махаббат алаңының шарты бар. Шарттардың бәрін түсініп отырмын, бірақ Құндыз менің ойымша лайықты отыруға. Әділетпен таныса. Егер осындай шешім қабылданғаннан кейін осындай талап болса, сіздің талабыңыз орынды. Әділет, айтарың болса ортаға шығып айт онда. Айтарым, бірақ нәрсе, мен бүйтіп әдемі сөйлей алмайды екен тұр. Құндыз, мен сенімен танысқым келеді, танысасың ба? Болды, бірақ қана сұрақ, я жоқ. Ал осындай өтіріктен кейін мен өзімді саған қалай табыстай аламын, әділет. Құндыз, сен сызылып жоқ, өзі де бұған байланысты ғой, өтірікке негізі сен бұл жерде кінәсіз емессің ғой, негізі не үшін бұл жерде индийский кино жасап, соңында ойбай мүләйісіп қалдың. Бұл жерде сен де басың ғой, ұйымдастырған дүниеде. Бұл жерде қаз, әділет толыққанды кінәлі екен де, сен ешқандай негіз жоқ екен, кінәң. Кішкене сызылмайды, танысқым келді ғой. Сен сонда мен төрт күн бойы осында маңырап отқанымды мал болғанын сен көрдің ба қой? Ұтқан кезде қалай сөйлейсің, қазір сөйтіп сөйлесе, не сызылып отырсын? Бір кінәлі, әділеттен кінәлі жасап? Енді сызылса қыз ғой. Өзінің құқығы бар ғой сізге. Білмеймін, Шақ мырза, мен ойлануым керек, және де дәл қазір жауап беруге дайын емеспін. Әділетпен сөйлесуім керек. Я дейді ғой. Және де маған белгілі бір уақыт керек. Мүмкін эфирдің соңында. Бәлкім гүлмен шықсаң я дейтін бет. Біріншіден мен негізі бұға екі гүл алып келген едім. Екі қызға. Сразу айтайын. Әділет, бізді инфаркт қылып өлтіретін болдың сен. Сафана бір гүлге шоқтарын алып келе жатыр. Бұл Құндыз саған. Рахмет. Шешім қандай болса да... Ұрып берсең болады. Оны аружаға бересің. Аружаға дұрат жақ. Жоқ, жауап қандай болсын, болмасын. Мына біріншіден мен просто кешірім саған келді осы мен. Бұл үшін мен. Жауап қандай болса да. Екінші гүл, бұл Шақкерім мырза, мен сізден кешірім сұрадым. Өзіңізге, өзіңізге. Бірақ сізге емес. Камил ханым, бұл сізге. Мәссаған. Кішкене ренжітіп қойдым, оның алдында да. Кішкене сөзге дұрыс болмай қалып көп ситуациялар. Біздің не үшін кейіп піскенімізді енді түсінген шығар. Біз соғы, біз гүлсіз қаламыз өмірде. Сіз Шақкерім, рахмет. Оқасы. Ойланам дейсің ба? Сырласу кафесі? Сөйлесеміз? Мен бұлай айтқым келіп тұр. Камил айтады, жоқ, бұл тым қатал дейді. Бірақ мен айтқым келіп тұр. Неге? Айтып көріңіз енді. Менің жеке ойым, қойғым келетін талап, Құндыз я дейтін болсаң, онда әділетпен таныстық үшін ғана қаласың. Дегін келіп тұр. Яғни таныстық тоқтаса, онда
мәні жоқ деп ойлаймын, жеке өз басым. Бірақ Камила қарсы. Мен қарсымын. Мысалға, ертең екеуінің арасында не болатынын білмейміз. Мүмкін әділеттен көңілі суып кететін шығар, кім біледі. Сол кезде ары қарай өзінің бақытын жолықтыруға мүмкіндігі болмай қалады. Енді бақыты болуға лайықты. Ал бұл фактор жаңағы кәкір-шүкірге ара қатынасты тоқтата салып ұрсуға да бір кедергі болатын шығар. Енді бұл фактор бойынша ертең әділет бірдеңе білдірсе, Құндыз айтыр, не болса да абыройсыз кетпейін деп, бүкіл нәрсеге көз жұмуы мүмкін, мысалға, қандай қателік жіберсе де. Онда ол шынайы болмайды, шәке. Пікірлеріңізді жазыңыздаршы, әуелі барып сөйлесін. Ол талап жоқ, бірақ, иә? Әуелі барып сөйлесін, бірақ мен өте қатты ол талапты қойдым. Бірақ әлі жоқ қой ол талап. Мен енді жеке бас өзім үкім шығара алмаймын ғой. Ақылдасуымыз керек, бір мәмілеге келуіміз керек. Сіздер әуелі барып сөйлесіп алыңыздар.